астанада ғарышкерлерге ғылыми зерттеу жүргізетін орталық азиядағы ең ірі кешен ашылды спейс nomat деп аталатын кешенде болашақ ғарышкерлер дайындалады ал бүгін президенттің қатысуымен ғылым және технологиялар жөніндегі ұлттық кеңестің бірінші отырысы өтті келелі кездесуде ғылымның дамуы отырғысында ғалымдар пікірлерін бөлісті президент арта қалып -келе жатқан бағыттар бойынша ойын айтты Толғырақ өмір ғылым және технологиялар жөніндегі ұлттық кеңестің алғашқы отырысы президенттен бастап түрлі дәрежедегі ғалымдар бас қосқан жиында бірінші болып қасым жомарт тоқаев сөз сөйледі дамудың басты кілті ғылым деген мемлекет басшысы бұл салаға айрықша мән беріп отырғанын айтты елде ғылым артта қалып қойғандықтан президент жарлығымен ғылым және технологиялар жөніндегі ұлттық кеңес құрылған еді бүгін оның негізгі бағыттары айқындалып басымдықтары айтылды ғылым саласы ұлттық экономиканы жаңғырту ісінде аса маңызды рөл атқаруға тиіс мысалы қытайда ғылымға негізделген қоғам атты партия мақұлдаған тұжырымдама бар яғни қытайда ғылымға негізделген қоғам тұжырымдамасы бар партия және үкіметтің барлық маңызды шешімдері міндетті түрде ғылыми сараптамадан өтуі керек мұның бәрі қазақстан ғылымының даму моделін түбегейлі жаңартатын уақыт келгенін көрсетеді сондықтан қазақстан ғылымын дамыту үлгісін түбегейлі өзгерту аса маңызды міндет қажет болса келешекте ғылыми шешімдермен, цифрландыруды негізге алатын парасатты экономика моделіне көшу керек болады сонымен қатар президент зерттеу жұмыстарымен айналысатын университеттерді қолдау қажет деді ал үкіметке ғылымға көбірек инвестиция тарту үшін салық жүктемесін жеңілдетуді тапсырды бүгінгі жиынға келген ғалымдар да саланы дамыту бойынша ойларымен бөлісті мәселен әбдірахман найзабеков ғылым мен өндірістің арасындағы байланыс мықты болу керек деп есептейді өндіріспен егер жақсы ғылым жұмыс істейтін болса біздің қазақстан республикамыз дамыған елдердің қатарында болады осыған аса көңіл бөлінді одан кейін президент мынау ғалымдардың мәртебесін көтеру үшін ғылыми атақтары бар жұмыс істейтін ғалымдарға солардың жаңағы атақтары үшін жаңағы бір жарым есе олардың жаңағы қосымша доплаталары дейді ғой соны өсіру керек туралы айтты ал жас ғалымдар кеңесінің төрағасы еламан Айбулдинов жастардың шетелде тәжірибе жинау бастамасын қолдаймын дейді бұл ғылымға енді ғана бет бұрған азаматтарға үлкен мүмкіндік екенін айтады мемлекет басшысы айтқандай көрпемізге қарап көсіліп әлемнің ең үздік емес өзіміздің шамамыз жететін деңгейге ә, біздің шикізатқа сай келетін технологияларды іздестіріп ә, елімізге әкеліп өндіріс көздерін ашу ғылым мен өндірісті ұштастыру ә, мақсаты қойылды және де сол мақсатқа жетуде жас қалымдарды тарту ә, оларға әлеуметтік жаңақ көмек беру мәселелері айқындалды жиын соңында қасым жомарт тоқаев барша ғалымдарды бүгінгі ғылым күнімен құттықтады сонымен қатар ғылымның дамуына байланысты мәселелерді келесі жолы академия басшылығы ұсынуы қажет деп аяқтады сөзін президент өмір серікбекұлы нұрлан өтегенов алматы телеарнасы астана